Сәлем менің құрметті оқырманым. Бүгін сіздермен 5-ші сыныптың қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен 2-ші тоқсан бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын орындайтын боламыз. Ол үшін бірінші тыңдалым тапсырмасын оқиық. Мәтінді мұқият түсініп оқып шығайық. Конгресс кітапханасы Америка құрама штатының ұлттық кітапханасы және әлемдегі ең ірі кітапханалардың бірі. Ол Вашингтонда орналасқан. Америка құрама штат Конгресінің ғылыми кітапханасы болып есептеледі. Конгресс кітапханасы 1800 жылы 24 сәуірде Америка құрама штат президенті Джон Адамс мемлекеттің астанасын Филадельфиядан Вашингтонға ауыстыру туралы заңға қол қойған кезде құрылған. Жыл сайын кітапханадағы кітап қоры 1-3 миллионға дейін өсіп отырады. Сканерлеу жылдамдығы күніне 75-200 құжатты құрайды. Конгресс кітапханасында 1460 орынға арналған 18 оқу залы бар. Конгресс кітапханасының 1958 жылдан бастап ай сайын шығып тұратын маңызды библиографиялық көрсеткіші бар. Соның бірі Америка құрама штатының кітапханасында сақталған жиынтық каталог. Мұнда президенттердің кітап жинақтары, Қытай және Жапон халқының туындылары, сирек кездесетін америкалық басылымдардың коллекциясы сақталған. Ал енді мәтін бойынша берілген тапсырмаларды орындайық. Бірінші, мәтіннен берілген сөздің синонимін тауып жазыңыз. Мен мына жерде сендерге жасылмен белгілеп кеттім. Яғни мәтіннің ішінде мына берілген сөздердің синонимі жазылған. Қанекей, жазайық. Дүние жүзі синонимі әлем, саналады, есептеледі. Көбею, өсу, шығарма, туынды. Екінші тапсырма. Мәтіннің негізгі ойын, тақырыбын ашатын тірек сөздерді белгілейміз. Біз жалпы мәтіннің кітапхана туралы екені, кітап қоры жайында екені білдік. Олай болатын болса, оған біз Д жауабын белгілейміз. Конгресс кітапханасы туралы айтылады, кітап қоры және жиынтық каталог жайында айтылады. Келесі оқылым тапсырмасы. Мәтін берілген, мәтінмен толық танысып шығайық, сосын сұрақтарға жауап береміз. Баяғыда малға өте бай бір ел болыпты. Бұл жердің тұрғындарының біздің отбасымыз бен малымызды қорғайтын батырымыз болса деген жалғыз арманы болыпты. Күндердің күнінде бір отбасында алып бала дүниеге келеді. Балаға Толағай деп ат қояды. Бала жыл сайын емес, күн сайын өседі. Бір жылы жаңбыр жаумай, шөп шықпай, малдар өле бастайды. Сонда Толағай Дана деген ақсақалға барып ақыл сұрапты. Сонда қарт: Толағай, біздің жерімізде тау жоқ. Бұлт келмейді, сондықтан жаңбыр жаумайды, депті. Толағай: ата, сіз рұқсат етсеңіз, бір жерден тау арқалап алып келсем бола ма? дейді. Қарт Толағайға риза болып рұқсатын береді. Арада ай өтеді, жыл өтеді. Бір күні Толағай Тарбағатай тауына жетіп, төменде орналасқан кішірек тауды арқасына салып алады. Біраз уақыт өткен соң Толағай әлсірей бастайды. Ауылына жақындап қалғанда құлап түседі. Еліне жаңбыр сыйлаған батыр осылай таудың астында мәңгі ұйқыға кетеді. Содан бері ол тауды ел Толағай деп атап келіпті. Жаңбыр жауған сайын жұрт Толағайды есіне алады екен. Ал енді тапсырманы орындаймыз. Мәтінге сай келетін дұрыс ақпаратты белгілеңіз. Дәулетті елді мекендеушілердің
бір ғана армандары болған екен. Яғни бұл дұрыс. Қандай арман? Бізді қорғайтын, малымызды қорғайтын бір батыр болса екен деп армандайды, иә? Екінші, елінің жағдайын ойлаған Толағай анасынан ақыл сұрайды. Бұл дұрыс емес. Ол кімнен ақыл сұрайды? Ол дана ақсақалдан ақыл сұрайды. Келесі, бұл аймақта биік таулар болмағандықтан жауын жаумайды. Бұл дұрыс. Толағай тауды ауылына жеткізе алмайды. Бұл теріс. Толағай тауды ауылына жеткізіп барып, құлап таудың астында мәңгі ұйқыға кетеді. Келесі тапсырма. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Толағай қалай өседі? Бала жыл сайын емес, күн сайын өседі. Келесі, халық неге қатты қиналады? Себебі бір жылы жаңбыр жаумай, шөп шықпай, малдар өле бастайды екен. Алтыншы тапсырма. Мәтінге қай тақырып сай келеді? Алып бала, жалғыз арман, батыр Толағай, Толағайдың ақылы. Дұрыс жауабы батыр Толағай. Келесі, жазылым тапсырмасы. Судың адам өміріндегі маңызын сипаттап, эссе жазыңыз. Эссенің құрамын сақтаңыз және жүктеу, сілтеу, сұрау есімдіктерін қолданыңыз. Сөз саны 100-110. Тіршілік үшін судың маңызды екенін біз жақсы білеміз. Сусыз адам да, жануар да, өсімдік те тіршілік ете алмайды. Фабрикалар мен түрлі өндіріс орындарының жұмысы үшін де су қажет. Мысалы, адам ағзасы үшін судың маңызы қандай? Білесің бе? Біріншіден, ас қорыту үшін маңызды. Ол тағамды қорытады. Соңында керек емес заттарды шығару үшін ішегімізде қажет мөлшерде судың болуы маңызды. Сондықтан да тағамды құрғақтай жей беруге болмайды. Екіншіден, су дене температурасын реттейді. Суды жеткілікті мөлшерде ішетін болсақ, теріміз құрғамайды. Денеміздің температурасы реттеліп отырады. Сонымен қатар, су тамақ пісіруге, жуынуға, бақшаларды суаруға қажет. Кейде судың қадірін білмей, ысыраптап жатамыз. Яғни, орынсыз көп мөлшерде суды ағызамыз. Бұл дұрыс емес. Сондықтан суды үнемдеудің жолдарын да білген дұрыс. Мәтінде есімдіктердің астын сызып белгілеп кеттім. Келесі тапсырма айтылым тапсырмасы. Бұл жерде берілген тақырыптардың бірін таңдап, жұпта диалог құрасыз. Сөйлеу кезінде қазақ тіліндегі төл дыбыстардың дыбысталуын, үндестік заңын ескеріңіз дейді. Бұл жерде мен мектеп кітапханасы деген тақырып алдым. Диалогты оқып шығайық. Сәлем досым. Сәлем. Біздің мектеп кітапханасына әлем әдебиеті шығармалары келіпті. Естідің бе? Жоқ. Естімедім. Қандай кітаптар екенін нақты айтып бере аласың ба? Эдгар По, Артур Конан Дойл, Агата Кристи, Жюль Верннің кітаптары. Ең қызығы, барлығы қазақ тіліне аударылған. Сен мені қызықтырып жібердің. Жүр, барып өзімізге кітап жаздырып алайық. Бір аптада екеуміз де бір кітаптан оқуымыз керек. Өзара жарысып көрейік. Жақсы идея екен. Келістік. Жүр. Неке балалар, 5-ші сыныптың 2-ші тоқсанына арналған 90 қиындық бағалау тапсырмаларын орындап шықтық. Каналыма жазылуды, осы видеоның астына лайк басуды ұмытпаңдар.